города Алматы требуем немедленной отмены решения Исильского суда по признанию мирного народного движения Кучи-Партиса экстремистской. В резолюции Европарламента от 14 марта 2019 года в одной из рекомендаций написано, чтобы Казахстан остановил преследование фактических или предполагаемых сторонников демократического выбора Казахстана. ДВК признан мирным оппозиционным движением. Прокуратура, вынося такой приговор мирному движению Кучи-Партиясы, лишь доказывает то, что санкции в отношении генерального прокурора Гизата Нурдаулетова обоснованы, и это незаконное решение, а также те, кто преследует гражданских активистов, сторонников ДВК и сторонников Кучи-Партиясы, а именно Тургумбаев и Масимов, в отношении которых также обоснованы персональные санкции. Почему вы решили единолично, что ДВК трансформировалась в Кучи-Партиясы? Это два разных движения. Мы соблюдаем законность и нормы Конституции Республики Казахстан. Почему другие не являются экстремистами? Они тоже требуют отставки правительства. Согласно Конституции Республики Казахстан, мы имеем право мирно собираться и высказывать свои убеждения. Мы требуем показать решение Исильского суда всем казахстанцам и международному сообществу. Ни одна страна в мире не занимается таким абсурдом. Главный закон Республики Казахстан, Конституция, превратилась в посмешище. Нас лишили права на объединение, права на убеждение, свободу слова. Участники Кучи-Партиясы не согласны с этим решением. Мы требуем от казахстанских властей отменить это решение. Призываем все демократические страны Европейского Союза откликнуться, призвать Казахстан и осудить действия властей Казахстана. Участники Кучи-Партиясы будут подавать в апелляционную инстанцию для обжалования этого судебного решения. Требую! We demand the immediate annulment of the court decision according to which Kucheparti, a peaceful popular movement in Kazakhstan, is recognized as an extremist organization. Under the European Parliament resolution dated on March 14, 2019, Kazakhstan should stop the persecution of current or alleged supporters of the Democratic Choice of Kazakhstan. Democratic Choice of Kazakhstan is recognized by the European Parliament as a peaceful opposition movement. The recognition of the Kucheparti as an extremist organization by the authority is just a proof that people's demand to impose personal sanctions against Prosecutor General Nurdaulatov, Head of Police Turgumbayev, and Head of Secret Service Masimov are justified. Why did the authority alone decide that the DCK transformed into the Kucheparti? These are two different movements. We comply with the legality and standards of the Constitution of the Republic of Kazakhstan. Why are other movements or political organizations in Kazakhstan not recognized as an extremist organization? They have also demanded a resignation of the government. We have the right to peaceful assembly and freedom of expression under the Constitution of the Republic of Kazakhstan. We demand the verdict to be shown to all Kazakhstanis and the international community. There is no country in the world is engaged in such an absurdity. The constitutional legal basis of polity has become a subject of mockery. We have been deprived the right to unite with, the right of political beliefs, freedom of speech. Members of the Kucheparti do not agree with the verdict. We demand the Kazakhstanis authorities cancel the verdict. We urge all democratic countries of the European Union to respond to our civil rights struggle, to denounce the Kazakhstanis authorities
actions against democracy. People of the Koshe Partias will appeal to the verdict. Біз Алматы қаласының азаматтық белсенділері Көше партиясы бейбіт қозғалысын экстремистік деп таныған Есіл сотының шешімімен келіспейміз. Қазақстан билігіне 2019 жылы 14 наурызында Еуроодақ келісімінің бір нұсқаулығында Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының жақтастары мен қолдаушыларын қудалауды тоқтатуын талап еткен. Қазақстан демократиялық таңдауы бейбіт қозғалыс екені дәлелденді. Прокуратура Көше партиясы бейбіт қозғалысына осындай заңсыз шешім шығаруы бас прокурор Ғизат Нұрдәулетовтің және ҚДТ қозғалысының жақтастары мен Көше партиясы бейбіт қозғалысының мүшелерін негізсіз қудалаумен айналысып жүрген Масимов пен Тұрғынбаевтың дербес санкцияларға лайық екенін дәлелдейді. Не үшін ҚДТ Көше партиясының атын жамылған деп шығардыңдар? Бұл екеуі екі бөлік қозғалыс. Біз Қазақстан Конституция заңдарын қайшы әрекет жасамадық. Биліктің кетуін талап еткен басқа партия қозғалыстар неге экстремистік болып саналмайды? Қазақстан Конституциясына сәйкес біз бейбіт мақсатта жиналуға, өз ойымызды ашық айтуға құқылымыз. Халықаралық ұйымдар мен Қазақстан халқына ҚДТ мен Көше партиясы қозғалысына қатысты шығарылған шешімдерді көрсетілуін талап етеміз. Әлемде ешбір мемлекет бұндай сорақылық орын алмаған. Қазақстан Республикасының ата заңы мазаққа айналған. Халықтың бейбіт жиналуына еркін таңдауы мен ойлануына сөз бостандығына шектеу қойылған. Біз Қазақстан билігінен сот шешімдерін жоюын талап етеміз. Еуроодаққа мүше барлық демократиялық мемлекеттердің назар аударын сұраймыз. Қазақстан билігінің әрекетін, сынауларын, жазаға тартуларын өтінеміз. Көше партиясы қозғалысының қатысушылары Есіл сотының бұл шешіміне апелляциялық шағым түсіреміз. Талап етеміз! Талап етеміз! Талап етеміз! Талап етеміз!